Парламент мәжілісінің депутаттары жұмыс сапарымен Абай облысында болды. Іссапар аясында зауыт ұжымымен кездесу өтіп, кәсіпорын жұмысымен танысты. Қазақстандағы отандық ауыл шаруашылығы және коммерциялық техникаларды құрастырушы зауытта 400-ден аса адам еңбек етеді. Қазіргі уақытта зауыт отандық өнімнің бәсекеге қабілеттілігін арттыруға айтарлықтай үлес қосып келеді. Алып келіп, дөңгелектерін бұрап қойып құрастырып отыр ма, әлде өзіміздің отанымыздан шығарылатын бір құрал жабдықтарында пайдаланып отыр ма? Соған мұны өзіміз көзіміз жетті, осындағы шығып жатқан техника, трактор болсын жағына, үлкен автомобильдер болсын, 30-35% локализацияға жеткізген екен.